Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар? Бүгінгі ашық сабағымыз 9-шы А сыныбына арналады. Көркем еңбек пәні қыздар бөлімі. Бөлім сәндік қолданбалы өнер. Пән мұғалімі Ильясова Ақжарқын Шубаевна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шығармашылық жұмысты орындау, декор жасау және безендіру. Оқу мақсаттары: мазмұнды ерекше туындыны орындау үшін өз бетінше және сенімділікпен өнердің көркем құралдарын қолдану. Шығармашылық жұмыстар мен бұйымдар жасау барысында қазақ ұлттық мәдениет элементтерін пайдалану. Сабақ мақсаты: барлығы техника қауіпсіздігін қадағалау және маңыздылығын сезіну. Көпшілігі демонстрациялай отырып, материалдар мен құралдарды қолдану. Кейбіреуі материалдар мен құралдар арқылы сызу, жасаған декорларды безендіру. Бағалау критерийі: жұмыс жасау кезінде техника қауіпсіздігін қадағалайды және демонстрациялай айтып береді. Декор жасау мен безендіруде материалдар мен құралдарын таңдау жасайды. Бөлме декорын жасауда материалдар мен құралдарды қолданады. Ал білім алушылар, сіздерге сабақ мақсаттары түсінікті болса, келесі жаңа сабағымызды, жаңа материалды оқып үйренеміз. Яғни, бүгін біз сіздермен шығармашылық жұмыс жасау, декор жасау және безендіру тақырыбында болып отыр. Яғни, безендіру дегеніміз бұйымды сәндік элементтермен безендіру. Сонымен қатар бұйымның пішінін, құрылымын, түсін қосу немесе өзгерту болып табылады. Жұмысты безендіру үшін әртүрлі материалдар қолданылады. Олар шашақтар, таспалар, жіп, сутаж, моншақтар және пайеткалар болып табылады. Осы жердегі кез келген материалдарды жұмысты безендіру үшін қолданыла аламыз. Келесі білім алушылар, енді бүгінгі сабағымыз сіздерге толықтай түсінікті болу үшін сіздермен бірге қазақстандық шеберлердің шығармашылығына шолу жасаймыз. Кәнекей, енді видео тамашалайық. Дарынды гобелен шеберінің күзгі би, жыл мезгілдері атты абстракциялық жанрмен өрілген шығармасында күзгі самалдың ырқымен мың бұрала билеп, жыл мезгілдерімен түрленген ағаштар адам мен тылсым тіршіліктің арасындағы таңғажайып құбылысты сипаттап тұрғандай. Әсерлі ырғақта тербелген жасыл, ақ, сары, күлгін, көгілдір түсті сызықтар бір-бірімен динамикалық үйлесім құрған. Ал ауада қалықтаған жапырақтар көңілдің пернелерін басып, әсем әуенге айналады. Суретші Құнды Жолыбаеваның шығармашылығы өзінің тақырыбымен, өзінің композициялық шешімімен ерекше. Табиғатпенен адамның арасындағы тығыз байланысты, үндестікті, ондағы бір қас-қағым сәттегі құбылыстарды, абстракциялық, авангардтық, болмаса жаңағы форма арқылы беру суретшіге ең жақын тәсіл деп ойлаймын. Ал тарихтан сыр шерткен таңбалы тас туындысы күн басты адам бейнесімен жер мен көктің арасында құдіретті байланысты меңзеп тұрғандай. Композиция ата-бабаларымыздың өткен өмір тынысының іздерін, өміршең мәдени өнерімізді, ұлттық қасиетімізді қастерлеуге жетелейтіндей. Халықтың наным сенімдегі киелі ұғымдар алтын түсті жіптермен өріліп, қазақтың ою өрнектерімен үндесіп жатыр. Менің жасаған осы картиналарымның барлығында өзімнің жеке өмірімнен алынған деп ойлаймын. Өйткені өзім ауылда өстім. Ол жерде ауылдың тарихын, ауылдың көрінісін, бәрін көріп өскендіктен оның барлық түстер бәрі ауылдың жағдайын көрсетеді деп ойлаймын.
Құндыз Жылыбаева шығармашылығында қиялға ерік беретін суретші. Ол қандай жанрда немесе қандай материалда болмасын, композициялық шешімін ой елегінен өткізіп, қиялындағы әлемді өзіндік қайталанбас ерекше формамен береді. Менің көп жұмыстарымда шынайылықты көруге болады, бірақ мен осы қиялға көбінесе қиялға да беріліп кетемін. Соны шынайылықпен қиялы екеуінің тоғысуынан шыққанда жұмыстарды көре аласыздар. Құндыздың кескіндемелік шығармаларындағы табиғат көріністері барынша қанық түстермен көмкеріліп, өмірдің әсемдігін, сұлулығын баяндайды. Табиғатты салған кезде мен шынайылықты жақсы ұнатамын. Қандай түсті көріп, қандай түсті сезетін болсам, мен соларды бейнелеуге, сондарды ұсынуға тырысамын. Оның кез келген натюрморттық кескіндемелері бейнелі мазмұнмен астасып, өз көрерменнің ұмытылмас әсерге бөлейді. Дарынды суретшінің реалистік, авангардтық, абстракциялық бағытта туындаған гобелен кескіндемелік туындыларында қазақтың ұлттық болмысы, тыныс тіршілігі, наным сенімі айрықша суреттелген. Құрметті білім алушылар, жаңағы видеода тамашалағандағыңыздай, бізде Қазақстанда көптеген осындай шебер, қолөнер шеберлері бар. Келесі арғарай кез келген жұмысты жасамас бұрын біз сіздермен өткенбіз, яғни нобай жасаймыз. Нобай дегеніміз не? Яғни нобай қағаз бетіне салынған ізденіс сурет. Жобаның ең алғашқы ізденіс нұсқасы. Суретшінің алғашқы ойының қағаз бетіне түсуін де нобай деп атауға болады. Конструкторлық сызбаларда нобайды сызықтар мен сызбалар ретінде қарастыруға болады. Көп жағдайда сызба деп суретшінің қолымен жасалынған, көзбен шамамен өлшемі түсірілген ізденіс суретін айтуға болады. Нобай түрлі сызықтардан тұратын, жылдам салынған, аяқталмаған сурет болып табылады. Нобайды әр түрлі техникада орындап шығуға болады. Әрбір жасалынатын ауқымды жобалардың барлығы ең бірінші нобайлар арқылы нақтыланып, сосын ғана ең соңғы шешімі жасалынады. Яғни білім алушылар, кез келген бұйым, кез келген дүние шығармас бұрын бірінші нобайын, яғни алғашқы сызбасын жасаймыз. Нобайдың мына жерде сіздерге бірнеше түрі көрсетілген. Яғни кілемшелерде, сонымен қатар әртүрлі ою өрнектердің түрлері де қолданылады кез келген нобай жасауда. Яғни бүгінгі шығармашыл жұмысымызда біз қазақтың ұлттық элементтерін, ұлттық ою өрнектерін қолданып жасаймыз шығармашыл жұмысымызды. Оюдың негізгі түрлері: өсімдік сипатты ою өрнектер, жануарлар сипатты ою өрнектер және ғарыш сипатты ою өрнектер түрлері болып бөлінеді. Осылардың ішінде өсімдік сипатты ою өрнектер, яғни жапырақ, жауқазын, гүл, шиыршық, осы түрлерге байланысты біздің өсімдік сипатты ою өрнектердің түрі жасалынады. Жануарлар сипатты ою өрнектер, мүйіз, табан, яғни біздегі күнделікті тұрмыста, сонымен қатар қазақтың ұлттық ою өрнектерінің ішінде бұйымдарға көптеп қолданып жүрген ою өрнектердің бірі қошқар мүйіз ою өрнегі болып табылады. Яғни осы бүгінгі шығармашылық жұмысымызды бастамас бұрын жаңа тақырыпты түсіну үшін сіздермен бірге видеоролик көреміз.
Құрметті білім алушылар, жаңағы видеодағы көргендеріңіздей жаңа тақырып сіздерге түсінікті болды деп санаймын. Яғни бұл жерде жеке оқушы шығармашылық жұмыс жасай арқылы жұмысты безендіру, декор жасау болып табылады. Яғни осы сарамандық жұмысты жасаймыз. Сарамандық жұмысты жасамас бұрын білім алушылар нені еске түсіреміз? Қауіпсіздік ережесін еске түсіреміз. Қауіпсіздік ережесі есте сақтау керек. Барлық материалдарды орналастыру үшін жеткілікті орын керек. Жарық көзі сол жақта болу керек. Әр 1 және 1,5 сағатта көзге 30 минут демалу қажет. Бұл үзіліс көздің жұмысын қалпына келтіреді. Инелер сабында болуы қажет. Қайшыны өте мұқият ұстаңыз. Қайшы, ине деген заттарды, құрметті білім алушылар, өте мұқият ұстаңыздар. Сарамандық жұмысты бастаймыз. Ол үшін бізге қайшы, ине, жіп және түрлі түсті маталар қажет. Тапсырманы нұсқаулық бойынша орындаймыз. Бірінші, қағаз бетіне жасалынған нобайды сызып аламыз. Таңдап алынған нобайды қағаз бетіне түсіріп болған соң, оны матаға бастырып шығамыз. Жұмысты мата бетіне бастырып көмкеріп тігіп шығамыз. Жұмысты тігін машинасына салып тігеміз. Жұмысты безендіріп сәндейміз. Оқушылар, бұл жерде егер тігін машиналарыңыз болмаса, жұмысты қолмен көмкеріп тіксеңіздер де болады. Бүгінгі сабақ сіздерге толық түсінікті деп ойлаймын. Бұл жерде көрсетілген білім қоржыны кері байланыс жасаңыздар. Өте жақсы түсіндім, мен үшін қызықты болды дегендеріңіз, жұмыс дәптерлеріңізге қызыл түсті қоржынның суретін салыңыздар. Ал мен сабақты жақсы түсіндім дегендеріңіз, көк түсті қоржынды салыңыздар. Тақырып бойынша әлі де ізденуім керек деген білім алушылар болса, олар сары түсті қоржынның суретін саласыздар. Бүгінгі сабақты 1 және 10 балдық жүйе арқылы бағалаймыз. Білім алушылар, бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Сіздерге үйге тапсырма. Сіз бос уақытыңызда шығармашылық жұмыстармен айналысуды жалғастырыңыз. Қауіпсіздік ережелерін қатаң ұстаныңыз. Көз жаттығуларын жасауды ұмытпаңыз. Барлық білім алушыларға шығармашылық табыс тілеймін. Назарларыңызға рахмет.